Елордада Нур-Султан сноупарк ресми түрде ашылды. Енді қысқы ойындар алаңында ауқымды жаттығулар мен дайындық жүргізілетін болады. Мамандар келушілер саны көп болғанымен санитарлық талаптар қатаң сақталады деп отыр. Мұндай орын бұрын-соңды ел көлемінде болмаған көрінеді. Шараның ашылуына әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы да қатысқан болатын. Бүгін елорданың жастары ғана емес, үлкендері де саябаққа жиналған. Бас қалада шаңғыға құмартқан жастардың ерекше көппаларын ұйымдастырушылар да аңғармаса керек, тіпті кезекпен кіргізуге тура келді. Жоғарыдан төмен жүйткігендердің қай-қайсы болмасын, спорттың бұл түрі жанға ләзет, денге қуат береді дейді. Үйренуге болады. Бірі теу көрген. Ну, тауда қиын, мұнда кішкене жеңіл. Пайдалы ғой, денсаулыққа пайдалы. Белсенді демалыс болады. Енді елорданың жастары да олимпиадалық ойынның осы түрмен айналысады. Бас қаланың ауа-райын ескерсек, қала тұрғындары кемі наурыз айына дейін осында еш алаңсыз келіп шаңғымен жүйткуіне болады. Таулы қалаларда қашықтыққа секіру, ұзындыққа шаңғы тебу сынды бағыттар жақсы дамиды. Ал мұнда джибингті дамытуға зор мүмкіндік бар. Ол фристайл, яғни қысқа қашықтықта маневрлар жасау. Арнайы мынадай фигуралардан секіру. Бұл да зор шеберлікті қажет етеді. Осында сноубордтан өзге шаңғы, шана, конькиме сырғанайтын алаңдар да бар. Сырғанау құралдарын жалға беретін орын да ашық. Бұл орын бірінші кезекте қала жастарының сұрауы бойынша ашылған. Қала әкіміне біраз өтініштер түскен екен, сол кісілердің ұсынысымен осыны бастап көріп едік, өздеріміз көріп отырмыз, 2-3 күн болды, бітпей жатып, адамдар өте көп шоғырланып, жиналып жатыр. Бұдан өзге ертегі еліне де саяхат жасауға болады. Аяз ата үйі ашылған, онда кез келген адам сыйлық қалдыралады. Кейін оның барлығы әлеуметтің әлсіз қамтылған отбасыларына үйлестіріледі. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Диас Қобланбаев, хабар 24.